Азаттықтың ақ таңы атқанына 26 жыл. Осынау айтулы күнге орай бүгін өңірімізде сан түрлі шаралар өтті. Соның бірі қоғам өкілдерінің қатысуымен өткен салтанатты жиын. Алдымен әнұран. Егемендіктің мерекесі азаттықтың мөрі болған мемлекеттік нышандарды ұлықтаумен басталды. Сондай-ақ шараға өңір басшысы арнайы қатысып, атаулы мерекемен арнайы құттықтады. Ал сахна төріне шығып сөз сөйлеген қоғам қайраткерлері ұлық мерекенің ұлылығын сөз етті. Ұлы дала елінің ұлық мерекесі Қазақстан Республикасының тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтаймын. Ел тәуелсіздігі қазақ елінің жақында танылған барлық егізіміздің негізі болған басты мерекеміз. Бұл рәсім дәстүрлі түрде өтсе де биылғысы бұрынғыдан өзгерек. Өткені ширек ғасырдан астам уақытта еңбегімен еленген өңірдегі ел ағалары елбасының арнайы алғыс хатымен орденімен марапатталды. Конечно, это очень важно, это очень ответственно и возлагает еще большую, так сказать, ответственность на меня лично как руководителя, на компанию в целом. Мы компания в этом году достигла очень больших результатов. Дүбірлі мерекеге келген қонақтарда шек жоқ. Бәрі ел үшін ерекше мерекені тойлауға атсалысып келді. Өйткені ширек ғасырдағы ел және аймақ экономикасының қарыштап дамуы бұл әрине тәуелсіздіктің арқасында. Осы облыс жұртшылығын, осы үлкен мерекемен тәуелсіздігіміз әрқашанда осындай нығайып, бұдан да үлкен жетістіктерге жете берейік. Құрметті қазақстандықтар, тәуелсіздік күні құтты болсын. Тәуелсіздік деген бізге халықтың тыныштығы, соғыс болмасын, еліміз аман болсын. Ата баба аңсаған тәуелсіздікке біздер бүгін жетіп отырмыз. Біздің өсіп келе жатқан ұрпаққа осы тәуелсіздіктің мәніне мағынасын түсіндіріп, бұдан әрі тәуелсіздігімізді мәңгі жасату өзіміздің қолымызда. Осылайша егемендікке арналған салтанатты да әсем кеш мерекелік концертпен жалғасты. Бұл тәуелсіздіктің атқан күн. Дүбірлі той жаппай жұрттың қуанышы. Тәуелсіздік мерекесі тағы да құтты болсын. Нұран Асқар, Әлібек Самалеков, 7-7 News.